қарулы топтар басып алған гаитиде тәртіпсіздіктер өшеді. премьер министр Ариэль анри отставкаға кететін мәлімдет. қарулы топ мүшелері осына талап еткен еді қазір ел асанасы порто пренс аумағының 80 қылмыскерлердің бақылауында полиция қызметкерлері сан жағынан қарулы топ мүшелерінен әлде қайда аз көшеде тонау атыс өрт көбейген тұрғындар далаға шығуға қорқады жағдай өткен аптада түрмеден мыңға жуық қашып кейін қиында мұндағы тәртіпсіздіктер кариб аймағы елдерімен ақшы үшін басты мәселеге айналып отыр бүгін көршілес ямайкада кариб қауымдастығы елдерінің саммиті өтті ақш гаити тұрғындарына 33 миллион доллар көлемінде гуманитарлық көмек бөлетінін мәлімдеді Біркен ұлттар бұл елдегі қарулы топтармен күреске шұғыл әрекет ету күштерін жіберу жоспарын қолдады бірақ ол қашан жүзеге асатыны белгісіз